шымкент қаласының әкімі ғабит сыздықбеков оңтүстік арна экономикалық аймағының жұмысымен танысты аталған аймақ мемлекет басшысының тапсырмасымен мақтаны қайта өңде өндіретін тоқыма және тігін өнеркәсібін дамту мақсатында құрылған бүгінде өндірістік бағыттары кеңейтіліп құрылыс материалдарын өндіретін кәсіпорындар жиһаз шығарушылар фармацевтика машина жасау және химия өнеркәсібі жолға қойылған Оңтүстік арнай экономикалық аймағында жалпы жоба құны 130 бүтін 100 миллиард тенгені құрайтын 62 жобаны іске асыру көзделген. Нәтижесінде 3745 адам жұмыс пен ғамтылады. Қазіргі таңда жалпы жоба құнының үшінде инвестиция соғымаса 58 жәрі миллиард тенгені құрайтын 35 жоба іске асырылып 2085 жұмыс орын ашылды. Ал 2010 жылдан бастап 2023 жылдың 3-ші қатысушы кәсіпорындар өндірген тауар көлемі 175,7 жеті миллиард теңгені құрап өнімнің жартысы 23 елге экспортталды биыл жоба құны жарты миллиард теңгені құрайтын 3 жобаны іске қосып 110 адам тұрақты жұмыспен қамту жоспарланған алдағы уақытта өндірістік кәсіпорындардың ауқымы кеңейіп 2026 мың жылы инвестиция сомасы жетпіс миллиард теңгеге жетеді нәтижесінде 27 жеті жоба іске қосып 1660 жұмыс орын ашылады қала әкімі оңтүстік арнайы экономикалық аймағының жұмысымен танысу барысында кілем және кілем бұйымдары мен полиприленді жіп өндіруші балтекстиль жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне және шұлық шығаратын әлем бт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің фабрикаларын аралады елімізде халықаралық деңгейдегі тұңғыш кілем тоқма фабрикасы бал текстиль жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жалпы жоба құны он миллиард теңгені құрайды ашылған уақыттан бүгінге дейін қырық миллиард теңге сомасында тауар өндірді ал ішкі нарықта кеңінен танымал шұлық шығаратын әлем бт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кәсіпорынның инвестициялық көлемі бір бүтін оннан сегіз миллиард теңге қазіргі уақытта өнім көлемі алты бүтін миллиард теңгеге жеткен қала әкімі мемлекеттік қолдау аясында арнайы экономикалық аймақтың экспорттау қабілетін арттыра түсіру керектігін жеткізді Шымкен қаласының әкімі ғабит сыздықбеков оңтүстік индустриалды аймағын аралады оңтүстік индустриалды аймағы 2010 жылы өдемелі индустриалғы инновациялық дамыту жөндегі мемлекеттік бағдарлама аясында құрылды жер көлемі 337 гектар жалпы жоба құны 101 бүтін онан 4 миллиард тенгені құрайтын 96 жобаны іске асыру жоспарланып 3064 адамды жұмыспен қамту жоспарланған ашылған мерзімнен осы уақытқа дейін инвестиция көлемі 89 бүтін онан миллиард тенгені құрайтын 76 жоба жолға қойылып, 2648 адам тұрақты жұмыс пен қамтылды. Ал бүгінде жалпы құнны 12 бүтін онан 2 миллиард тенгені құрайтын 20 инвестициялық жоба жүргізіліп жатыр. Нәтижесінде 416 жұмыс орны ашылад. Аталған аймақ 2010 жылдан 2023 жылдың бірінші тоқсанына дейін оңтүстік қатсушы кәсіп орындары өндірген тауар айналмы 452 бүтін, миллиард тенгені құрап, өнімнің экспорт көлемі 100 бүтін оннан сегіз миллиард теңгеге жетті қала басшысы аймақты аралау кезінде евро кристал жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қазаупак жауапкершілігі шектеулі кәсіп орындарының жұмысы және асфальт а жауапкершілігі шектеулі серіктестігі зауыты құрылысының екінші кезеңмен танысты шыны ыдыс шығаратын еврокрyстал зауыты инвестициялық сомасы 3,800 миллион теңгені құрайтын үш жұмыс орнымен қамтылған жылына өндірісті қуаты 200 миллион бірлікті құрай жеңіл металдан орайтын материалдар шығаратын қаз казалпак зауытының инвестициялық көлемі 23 бүтін 400 миллион теңге 145 жұмыс орны ашу көзделген жылына өндірісті қуаты 500 миллион бірлікке жетет. бүгінде асфальт аз зауытының екінші кезең жұмыстар аяқталуға жақын алдағы уақытта мұнда жаяу жүргіншілер жолына төселетін террацио плиткалар шығарылады қала әкімі оңтүстік индустриалды аймақтың жұмысымен танысу барысында мемлекеттік қолдау негізінде кәсіпкерлер жан жақты көмек көрсетілетіні жеткізді бек арымбек дана данабекұлы жаңалықтар